Ана тілі, Мұзафар Әлімбай. Ана десем, ана тілі ойға оралар. Баладай қуанарсың тойға барар. Тыңдасаң көне аңыздан көркем нақыл, олжам да қанжығама байлап алар. Тере білсек бір-бір ауыз қара өлең, неше миллион інжу-маржан шамаменен. Қанша гүлден қазақ тілі бақшасы, қандай ақын өлшер қандай бағамен. Ерке тіл, еркелеткіш тілім кенім. Еркежан айналайын күнім менің. Ақ ботам, қоңыр қозым, алтынайым, қанша рет жүрек толқып сүйінгенім. Ана тілі ырысты ма, құнды ма деп сұрмас тегін білген соң. Туған тілде ас қайран сайын да оқығандай серпіліп қал бір дұға. Шоғытар орыс тілді олжастарды, жарқырат қазақ тілі алмастарын. Халқына олжа салған айта аладым, кім қосты сандығына мен қосқанды. Жұпарлы қырда алуан гүлдер таптым, өміршең өзіміздің тілден таптым. Тіл екен жемістісі, жұпарлысы, аялап халық баққан гүл мен бақтың. Сүйемін туған тілді, анам тілін. Бесікте жатқанда-ақ берген білім, шыр етіп жерге түскен минутымнен құлағыма сіңілген таныс үнім. Сол тілменен шешем мені әлдилеген, еркелеткен, құлыным, жаным деген. Сол тілменен бірінші білгізілген ана деген сүйгендік сөз әнменен. Құшақтап алып қашып құрбы бөркін, сол тілменен ойнадым далада еркін. Сол тілменен бірінші сыртқа шығып, өмірде ең далада ұққан көркім.